Ana arğı kolundarın tıran yer eken qoy. Ha, ya ya. No. Biyeleriniz je bäri asın tuxumdı sıyaqtı qoy öz, he? Özümüz neler qoy? Jabı özümüzdin jabılar qolar. Soy mı? Hmm, talanlar. Ну семиз болсун ба жалтырап. А эл булар жаңа арпа бидай анамдан да жеп тур. Өзүн дозасына берилет ол да. Күнүгө эмне керек болсун ба? Жоңушка. Эмне да шөптү иштеттирим биз. А мына жоңушка жылкынын шөбү. Ону берес. А одан кийинки мына экс пакеттен шөп болот. Мына үч сау малдын майлыгын арттырат шөп болот. Не деген? Экс пакеттеги шөп болот. Сону беребиз. Каз көрсөтөм сизге кандай экен. А эми мына Анекен жаңағы мақсарының топан дейді, мақсарда жаңа сүтті дәмін келтіреді. Оны береміз. Жемнің арпасы дейді, бидайы дейді, қазір мен сіз бірнеше көрсем бе? Өзіміздің жаңағы алып қойған әрқайсысы 7-8 тоннадан 10 тоннадан сондайларды алып қоямын. Оларды, бұларға бәрін ана дозамен бөліп беріліп тұр. Қанша бие өзі? Қазір бұл жерде 8 бие. 8 бие. Басқа жерде де бар? Ә, басқа жерде тағы қалада 2 қымызханамыз бар. Қалада жаңа осы мына мейір шипажайы. Ә, бұл сіздерге арналған осы жердегі шипажайға 8 бие 10 бие салып тұрады ғой. Мысалы мына жерде қазір өзі бұл жерде 7 9 бие тұр. 9 бие енді бір биесі жұмыстан шықты, орнына қайта басқа биелер келеді де. Ауыс отырады. Сіздерде жыл 12 ай саулады. Жыл 12. Ең мына сіздерде мына шипажайда, мейір шипажайында ең бастықтар соған бізге жыл 12 ай осында саулып тұру керек деген негізі өзіміз міндеттемағанбыз ол кісілерге. Айтқанбыз, осылай істеп береміз. Сонда қолында келеді. Қолында соған лайықтала ма? Осының бәрін соған лайықтап аламыз ғой. Өйткені жан жақтан сырттан келген нәрсені біз қандай екенін білмейміз. Көзбе көз сауын болсын деп бұл кісі басында бізге сондай ультиматум қойған тұғын. Содан біз жыл 12 ай мына жұмыстан шыққан биені ауысып екіншісіне келіп отырмыз. Дұрыс, дұрыс. Мына жаңағы осы жерде басында ше екен сауат. Көзбе көз сауын деген сол. Жаңағы парной дейді ғой, орысша айтқанда парной дейді. Біздер қазір сол көзбе көз сауын деп жаңағы көбігімен әдемілеп тұрмыз. Ішу керек қой, ең главный сол нәрсе. Өз температурасында ішілу керек. Жаңағы жемдеріңізді көрсетіңізші. Жемді жүріңіздер. Көрсетейік. Енді мына жерді сіз көре алмайсыз. Бұны мына іші тола 10 тонна арпа. Бұны бүйтіп камераңызды бүйтіп көрсетуіңізге болады. Өзіңіз бүйтіп көресеңіз адамға мынау біздің арпа деген дәнді дақылымыз. Бұл ең міне осы биелерге сүтті көп берілу үшін арналған бұл арпа негізі. Арпа негізі жылқының тамағы. Тамағы ғой, иә. Сондай міне ертең бидайларымыз жүріңіз мына жақты көрсетемін. Өте шөпті көрсетемін сізге. Мынау тұрған бие ағылшын, таза ағылшын. Бәсе тұрқы бөлек қойды. Бұл бөлекте өзі айғыр ұқсаған. Бұлардың мына биелердің құны 2 есе үлкен. Бұл таза ағылшын биелер. Мыналар өз біздің қарабайырлар. Жаңағы көргендер өз біздің таза қарабайырлар. Мынау да ірі ғой. Бұлар да өз біздің қарабайырлар. Жаңадан келгендер ғой. Жаңадан келгендер. Бұлар кейін келгендер да. Бұлар енді бүйтіп барып енді 1-2 айда мына жаққа өтеді. Одан кейін бұл жақтағы биелер мына жаққа қарап өтеді. Түсіндіңіз бе? Мынау енді бір ары кетсе бір айдан кейін мына биелер жұмыстан шығады уже. Бұлар өзі тауға кетеді. Тауға кетеді да. Жайылымға кетеді. Тауға кетеді да. Мына биелердің орнына жаңа биелер келеді. Түсіндіңіз ғой, иә? Енді мен сізге жобалап енді общий түсіндіргенімде сондай болып тұр. Бұлар енді бір айдан кейін жұмыстан шығатын жұмыс биелер. Жүріңіз. Биелердің әрқайсысы орта есеппен қаншадан береді? Орта есеппен енді бір суткісіне 7-8 литр береді. Мынау хамбада біреуінде тола 4 тоннадан асты бидай тұрады. Мынаусында жаңағы тағы дәнді дақылдар мысалы бөлек тұрады. Соң бұл енді қазір мынау замокта тұр, оны іштен балдар ашырады қазір. Жүріңіз. Мына сынақты көрдіңіз. Мына сынақ балдар осын жаңағы бидайыңыз бар ма, арпаңыз бар ма, сұлыңыз бар ма, бәрін осы сынақпен жарып, мынандай жарып малдарға беріліп отырады. Қос десеңіз қазір балдарға қосып беремін қазір. Қос бір нан ашып сізге көрсетіп береді. Бұл өзі сонда үлкен жұмыс атқарады. Кішкентай сынақ болса өте тамаша жұмыс атқарады. Енді мына жақта шөп беріп жүрміз. Түсірем де. Қарыңыз ба? Мынау қазір жарылған арпа бұл. Мына жарылған дайын да көрдіңіз ба? Келесі қазір сауынға осы береді балалар. Мынауымыз жарылған бидайымыз. Жаңағы сынықпен. Осы жаңағы сынық болсын бәрін дайындайды. Ол егер мен сіздерге бар ғой, жолдың шетіне байлап шаңға байлап қойсам бар ма, ол самалдың өзі сіздерге качествосы болмайды мен сіздерге. Мынаның бәрі есептеп берілген нәрсе. Мына әрқайсысына килограммен граммен бөліп тұрамыз.
Жүрүңдөр мына. Энди жер ел жыйналып атат. Жана сизде я айтам эч нерсе деген шөбүз мынау. Немене деген дедиңиз? Экс фасет деп аталат. Бул жоңушка сыякты го? Жоңушка сыякты. Мен сизге айтайын, буну кайсы жардан бирөө бар ма? Ашып көрсөтөйүн. Бул мына. Экс фасет деп аталат. Буну үлкөн баягы союздун кезинде кишилер билет бун. Не кунары бар экен? Бул сүттүн кунарын артырат бул. Түшүнүз бе? Сүттүн кунарын артырып, сүткө дам берет, адамга татты дам берет. Жоңушкадан эрекшелиги. Мына өзү күлдө башкача. Осуну биз анакта 25 гектар жерге осу ий мына кымызхана лайыктап, жоңушка менен экөөнү араластырып эткен. Түшүнүз бе? Бул кол менен эгилген нерсе. Мына осуну мен силерге ошо жерде самалдын кунары күчтүү болуш үчүн келебиз. Мына суу. Суу деген билесиз го? Бурунгу эң казырда сулу деп атат го. Союз кезинде эң мына жылкынын сулу. Максары экөө кошулган кездегиси бул сонун содан жасалган сулу. Бул сабаны го энди. Бул сонун сабаны осун баарына жылкыларга араластырып, баарын ирететип мына жигиттер берет. Мына жигит сабаны аты ким? Байгали. Сабат да го бул киши. Осунда сабанчы өзү карайт ауыл жигиттер баары өзүбүз ауылданбыз. Мына айгырыбыз. Бир миң жылкы салынат, сонун ичинде айгын болсун. Осу карабайыр ма энди осу? Булар карабайыр, өзүбүздүн жаңагы айгырларыбыз. Ошо мына биелердин жегети осу энди. Мына карап турат. Өзү бөлөк багылат, көктөмдө кийин биелер айнап кеткенде кетет, кайтадан келет сүйлөп. Гаремине карап турат деңиз. Мына кулундар. Кулундар энди. Кулундар кай кезде жаңа эмеди? Булар энди түндө кеч саат 8:00 кийин уже жумуш биткенден кийин жиберет, азан саат 3:00, 4:00 кайтып келет. Сого дейин эмне? Сого чейин күндүз турат. Бирге турат. Түндө, бирге турат, осылай турат. Баары үйрөтүлгөн болар мында. Үйрөтүлөт. Секем алмайм ба мынау? Сизде секем алып турат, болду, көптүр. Жак бармай мына кабылдайтын жерлериңиз го. Самолет. Бул жаңагы сиздердин мээрден келген үлкөн кишилердин бир ошо жерде кабылдап кызык эмгек этип атат. Ошо жерге отурады. Ошо азан азан убакыт саат 4:00 баштайт. 4:00 баштай келе берет. Келгендердин баарына жылы күйүндө көбүгү менен самолет алып берилип атат. Мына Фарида деген киши осында сиздерди азанкы саат 4:00 баштап түнкү 12:00 чейин кабылдап 15-16 саат жумуш эткен кишилер менен. Бул кишилерди көрдүңүз, ия. Калай сабап, калай акелетин баарын көрдүңүз. Баарын көрсөтүп болуп калды. Жакшы. Сиздер 15 күн дем алганда, 15 күн боюнда саумалашып, одан бетер дем алсаңыздар, ден саулуктарыңызга Кудай берсин, иштеңиз менен. Мындай болсун. Басында болсун, 5 жыл, 6 жыл бурун осында ачылган кезде, осы сиздердин мээр шибажайына эч кандай сырттан келгенден көрө көзбө көз сабын болсун деп осундагы бастыктары жогору жактарында сондай бир ультиматум түшкөн экен. Осунун баары ачылган сиздерге. Мен айтам, бир кишилер кээбирөө түшүнбөй калат. Энди адиярлык кыздар айлыкпен келет, мисалы үчүн үй жайын таксап осу келинчек кеп, мисалы үчүн 15 күн 20 күн жүрөт. Онун өзү үлкөн жумуш. Сондуктан да ушул жерде багып кагып аткан экен. Багана малдын жем шөбүн өзүңүз көрдүңүз. Сонун баарын акелип, ар кайсы менен килограмм менен грамм менен бөлүп осу бийлерге берилип атат. Өйткөнү силерге көчөгө бир шанга байлап коюп берсем, эртең 10 күндөн кийин мына киши мага сен эмне эсептеп турушуң деп айтууга мүмкүн. Сондуктан да берген нерсени мүмкүн болсо адамдан бер, одан кийинки силерге эм болсо болду, бизге башка иштен кереги жок. Калган тыйындарыңыз бизге буйрусун. Мына дем алыш орду шибажай менен бирге салынды ма осу? Жок, жок, кийинден. Келгенибизге 5 жыл болду бизге. Эми кийин келди. 5 жылдын күнү болду. Азыр жакшы клиенттер жакшы келип атат. Саумалга арнап келип аткандар бар, кымызга арнап келип аткандар бар. Саумалга келет эң көпчүлүгү. Калганы кымыз кылып коюпатбыз. Калганы ошол жердин таза кымызы сырттан келмейт. Сырттан 100 грамм алдырма эми. Баары ошол жерден жана өзүңүз көргөн 9 бие жүрмө, сонун сүттөр баары калган кымызды кылабыз. Жетип артылат, жетет. Артылган
Çimkent kap edemiz. Çimkent kap edemiz. Sizlerden kalan çimkent kap edemiz. Çimkent'te de var o neler? Çimkent'te yek kınız kanalı, buradan bölüp, tab. Osu bizim kazı, en birinci cümüş közü osu kınız kanalının samalı olur. Ütkene kazı kezde... Birinci dəri olup durur. Dərilik, yemdik retinde, yemdik şey bar retinde osu köpüşte otkana kendim. Men özümde basında ağırgam, Abilkan abi. Men basında vagomen cümüş deyip, o biraz tırlık sevgilerin cilkten beri ötürüm. Men de sahırım götürüp kötte, men de ağırdım. Sütünde olsunlar özüm, birinci de özüm giyilerde aşıp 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 özüm işip den sağlığım tuvalet ve aldığımın kadar ümkün mümkün atlayıp olana giyin olsuna arkaya kengi de basa. Ütkene öyle kalıkka da özüme de istegen tirliğine de rahmet köp jaksı şümüz var eke olsana olsak. Jaksı bırıngı jümüzlerimizi koydum. Bırak köp bulması da az basın ayıtı ve bırak adamdan boğandı derse. Eki karımdas öşürde, sosun ağını jigit. Yani kezek ben kelet bugün kahraman simenler ağustos'ta bu kişilerin, ata niye bir kız olsun da sizler gibi polonur çünkü azan altın tümüne kişiyim.